Siz için ömürdeki en маңызды не? Мен үшін ең маңыздысы мына еліміздің тыныштығы, халқымыздың тәуелсіздігі. Міне осы қазіргі уақытта ең маңыздысы деп сап. Барлық жағдайға осындай тыныштық болса, тәуелсіздігіміз олатын болатын болса, барлық жағдайда барлық жетістікке жетуге болады. Рахмет. Келесі сұрақ, бұл мамандықты не себепті таңдадыңыз? Енді мен осы мамандықты таңдадым деп айта алмаймын. Шынын айтқан уақытында менің анам өзі ұстаз. Сонымен қатар мына менен үлкен отбасындағы біз отбасында 8 ағайындымыз. Сондағы мына әпкем осы мұғалімдік мамандықты бітірген болатын. Содан бекен әлде мен өзімнің мына қасиет бойымда қасиетім бар мекен, мына елді сендіруге, елді иландыруға, мына жақсы бір мотивацияға содан болу керек. Әлде анамның айтқаны ме, жоғары оқу орны бар түстім. Мына қыздар педагогикалық институтына, музыка педагогика факультетіне бар түстім. Енді бұл жердегі мен түсініп отырмын, мына жерде мотивтер, мотивация. Жаңа ғана айтып кеттім, мен осы оқуға кеткен уақытысында, жоғары оқуын таңдаған уақытта анам ұстаз дедім ғой. Ол кісі де көп балалы болғаннан кейінгі ұстаздық несін тек қана балалар тәрбиелеумен ғана айналысты да, осы педагогикалық институтқа барғаным дұрыс болар еді деп айтқан болатын мотивация. Енді мотивация дегеннің өзі мына адам сабақ оқып жүрген уақытысында, қызмет уақытысында мотивтер ол мотивация жоғарылай береді. Адамның қызметі өскен сайын, адамның білімі өскен сайын талпыныс болады. Сондықтан мына жерде бір ғана адам мотивация болды, мотив сол арқылы кетті деп айта алмаймын. Оқуға түскеннен кейін де сол жерде сабақ беріп жүрген ұстаздар сол оқумен ғана шектеліп қалмай, мына жерде айтып отырмыз ғой, ары қарай оқу қажеттігін сіз жердегі берген сабақ берген, мәселен музыкадан берді Бақытжан Байқадамов деген атақты музыкант болған болды, композитор білесіңдер. Одан кейінгі ары қарай мотив кереметтей болды. Әрине мына тек қана сол институттан алған біліммен шектелуге болмайды. Рас, институтта сені қалдырған болатын болса ары қарай оқу керек. Содан кейін сол жердегі ұстаздар, ғалымдар, сен ойлайсың, мына кісі сияқты мен неге ары қарай оқымаймын, неге білімдар болмайын деп. Яғни өмір алдыға жетектеген сайын, қызметің өскен сайын енді білім де керек. Білімді жетілдіру үшін мотивация керек. Міне ұстаздарымыздың арқасында осындай дәрежеге жетіп отырмыз. Рахмет. Келесі сұрақ, жұмысыңызда көбінесе қандай қиындықтарды кездестіресіз? Өмірде менде өте сондай қиын жағдайлар болды деп айта алмаймын. Әйткенмен де өмірдегі әрбір белестің өзінде бір қиын жағдайлар туындап отырды. Кішкене болса да қиыншылықтар. Ол енді шешілмейтін мәселе емес. Мәселен, біз айтамыз, мына оқу бітіріп қалғаннан кейін, оқу бітіргеннен кейін мен осы жоғары оқу орнында мұғалім етіп қалдырдым. Ал енді мұғалім болып жүргенге ұстаз болғаннан кейін, студенттерге сабақ беретін болғаннан кейін өзім де өсуім керек қой. Сол уақытта әрине неден бастау керек, қалай бастау керек деген осындай қиналыстар болды. Одан кейін ары қарай оқу керек болды, аспирантура, докторантураға түстік. Ол жерде ғылыммен айналысқаннан кейін ғылымның өзінің талаптары бар ғой. Мысалы, сіздер қазіргі уақытта магистрантсыздар. Солай ғой. Магистрантта болған уақытта ол жай бітіре салатын дүние емес. Ол диссертация жазу керек. Диссертацияны қалай жазу керек? Неден бастау керек? Қалай істеу керек? Тек қана кешкі уақытта ғана сабаққа ғана келіп қоймайсың. Ол уақытта сіздердің қазіргі уақыттағындай бізде ондай барлық жағдайлар жоқ болатын. Бізде өте қиыншылық болды. Библиотекаға барасың, онда мына компьютер деген жоқ. Отырып аласың да диссертационный залдарда жұмыс істейсің, материалды қолмен жазып аласың. Үйге келгеннен кейін оның барлығын жүйелейсің, обрабатывать етесің деген сияқты. Өте көп қиыншылықтар міне осындай болды. А одан кейінгі кандидатты қорғап алғаннан кейін, докторскийді қорғап алғаннан кейінгі өзің шәкірттер даярлай бастайсың. Ал шәкірттеріңе болашақ ғалымдарға бірден үйрету керек қой. Сен өзің өсіп отыруың керек. Сондықтан
осындай белестерде өзіндік бір кішкентай қиыншылықтар болып отырды. А оның кейінгі қызмет жағынан өсесің. Кафедрамен келесің. Оның кейінгі, мысалы, мен осы Жүргенов атындағы өнер академиясында бірінші проректор болып қызмет атқардым. Сол кезде барған уақытта, я өнер адамдарымен жұмыс істеу, тіл табысудың өзі қиынға соғады. Бұл жерде адамгершілік қасиет, адамдармен жұмыс істей білетін, қарым-қатынастық, мәдени қарым-қатынастық қасиеттерін болу керек. Сол уақытта мінекей сондай бір белестерде болатын қиыншылықтар кездескен. Оның кейінгі жұмыс істеген уақытысында сондай-сондай, әрине, бұл жердегі бір ғана қиыншылық кездеспейді. Ол сенің біліміңді жетілдіру барысында, оның кейін қызметін өсіру барысында. Вот, ол жерде жауапкершілік көп қой. Сондықтан осындай қиыншылықтар онсыз болмайды. Менде сол қиыншылықтарды жеңудің арқасында мен айтар едім. Оны қол жетпейтін мақсат жоқ балалар. Мен жердегі мен балаларға көбіне студенттерге айтып, тек қана алдыға мақсат қоя білу керек те, соған талпыну керек, еңбектену керек. Бала кезіңіздегі арманыңыз орындалды ма? Енді осы жерде айту керек, арман деген адамда ешқашан таусылмайды, балам. Өйткені шындап айтқан уақытысында, я, мен айтам, орындалды деп айталам. Оны мақтанышпен айтуға болады. Менің анам ұстаз болса екен, ұстаз балам. Мына көп семьялардан шыққаннан кейінгі, мына алдыңғы арба қалай жүрсе, соңғы дөңгелегі солай жүреді дейді. Алдыңғы дөңгелек қалай жүрсе. Менен кейінгі егер менің 5 інім болатын болса, олар да маған қарап талпынады. Сонда ата-анамыз бізді отырғызып қойып айтатын, анам, қалқам, мұғалім болсаң екен, осы институтта мұғалім болып қалсаң екен, сенен кейінгілерді оқыса екен дегенде, бұны өздеріңдікі сияқты бәрі ата-аналар бірдей ғой. Сол мен ойлаймын, сол кездегі мен ойлаған жоқ, мен я осы институтты бітірем, институтта қаламын деп. Бірақ та сол кездегі осы жоғары оқу орнын бітіру, соның кейінгі институтта мұғалім болып қалу, бұл менің анамның арманы еді. Соның анамның арманын орындадым. Орыстар айтады, аппетит приходит во время еды дейді, иә? Бұны жай айтып қараған уақытта, өзің мына ғылымға, білімге, өнерге енген сайын, сенде ынта, ықыласың артады. Жаңа өздеріңіз қойып кеткен мотивация дедіңдер ғой. Солда жақсы мотивацияны жасай білетін ұстаздар болды. Сонда мен мына жаңа айтып отырмын. Мен қыздар педагогикалық, қазір университет институтын бітірдім, музыка педагогика факультетін. Сонда оқып жүрген уақытта түсімен менде арманғандай болды. Сонда Айгүл деген ансамбль болды, қыздар ансамблі. Қазіргі атақты аңызға айналған, енді мына үйдеп кірсеңіздер, қайда кірсеңіздер де жерде мені көресіздер. Бұл жерде айта қоюға болады, енді бүкіл республика емес, мына біздің Россия ол уақыттағы Советский Союз болды ғой. Одақ көлемінде болғанбыз. Одақ көлеміндегі ең бірінші ансамбль сол болатын. Ансамбль Казахского государственного женского педагогического института Айгүл. Ол жерде кастинг болатын. Сол арман болатын, бала арман деуге болады студенттік кездегі. Мен соған қатысам дегендей. Кастингтен өтіп мен онда қатыстым. Ансамбль болдық. Оның ең бір қалаушыларының бірі менмін. Мысалы, оны кейін 40 жылдығы, 50 жылдығы болды. Бізді ұйымдастырған ағайымыз қайтыс болып кеткеннен кейін, мен де оны қайтадан бастанавить етіп, қалпына түсіріп, әжелер шығып, қазір YouTube-тан қарасаңыздар, әжелер демейсің, солардың барлығы да бар. 50 жылдығымызда, 40 жылдығымызда үлкен концерттер бергенбіз. Ол қазіргі уақытта Қазақстан хабар түсірген бәрі бар. Бүкіл Қазақстанның қазіргі 40 жылдығын тойлаған уақытта республикада көлемінде барлық жерге концерт берген болатынбыз біздерде. Бұл бір арман болатынбыз. Соны енді өмір бойы ансамбльде жүре бермейсің ғой. Мұғалім болғанда да сондай жүрдік. Оның кейінгі жақсы адамдар кездеседі дедім бағана. Сол кісілер кездесігінің арқасында мен бізге айтты, қыз балаларсыздар, ертең ғылыммен айналысу керек деп. Сол уақытта мен стажировкаға кеттім, оныңге аспирантураға түстім. Аспирантурада жақсы бітіріп шықтым, қорғадым, қайттан институтыма барып, меңгерушісі болып қызмет атқардым да, арғартай докторантураға кеттім. Қайтадан докторантура, ол уақытта Абай атындағы
Қазақ педагогикалық институты деп аталатын Каспий қазір КАСНПУ деп аталады. Мен сонда педагогикаға арғартай, мінекей, яғни педагогикаға психологиядан сүйіспеншілікті арғартай. Кейде болады, балалар ашылмайды, жұмыс істей барысында ашылады. Ғылымға деген құштарлығы сол уақыт артады. Менікі сол кезден бастап мен арғартай білімді жалғастырып отырдым. Сонымен қатар мен жердегі әрине, бұл жерде мен жаңа айтып отырсыздар, арманыңыз орындалма. Арманы, арман деген әрбір белестерде болып отырады. Сол отырған, я аспирантураға түссем деді, онда мен түстім. Докторантураға түссем екінші шіркін, ай, менде ақылым бар ғой, мен қалай жетекшілік жасай алмаймын, менде жетекшілік жасап, ғалымдар шығарсам дедім. Мен қазіргі уақытысында класымда 70 ғалымды шығардым. 70-тің 17-сі ғылым докторлар. Олардың барлығы қазір осы біздің республиканың түкпір-түкпірінде қызмет атқарып жүр. Алды ректор, проректор, зүнгейінгі соңы мына кафедра меңгерушілері болып қызмет атқарады. Қай жерде болмасын облыстағы педагогика кафедрасына барсаңыз, мен оқушыларым отыр. Әрине, мен ойлаймын, бұның өзі мақтаныш. Мына шәкірттерімнің жеткен жетістігі менің арманымның орындалғаны деп ойлаймын. Келесі сұрақ, өз мамандығыңызды мақтан тұтқан жағдайды сипаттап беріңіз. Өзінің мамандығын мақтан тұтпайтын адам болмайды. Бірақ мақтан тұтатын жағдайлар болса. Мысалы, мен өзімнің жеткен жетістіктерімнің кезінде де мақтан тұтқан кезектерім болды. Және менің шәкірттерімнің жеткен жетістіктеріне соған қуанып, я мінекей осындай менде де мақтан тұтатындай жағдайлар болды дейтінде. Мәселен, мен өзімді айтатын болсам, бұл жердегі айтайын, өзімнің жетістіктерім ғылым докторы болып жүргенде, шәкірттер даярлаған уақытысында, мына жерде 2013 жылы осы біздің жоғары оқу орындарындағы мұғалімдердің арасындағы жарыста 13-14 жылда мен үздік оқытушы республика бойынша алдым. Жерде. Әрине, ол жерде ақша да береді, үлкен қомақты. Шетелге барып, біліміңді жетілдіруің керек, кітаптарыңды шығару керек деген сияқты. Міне, сол уақытта министрдің қолынан сертификат және тест белгісін алып тұрған уақытта, әрине, мен сондай қуандым, әрине, мен мақтандым. Оғанға дейін осындай жетістікке мені жеткізген, әрине, менің ғылым кандидаты болдым ғой. Сол кандидатты қорғаған уақытта мен мақтан тұттым. Өзімнің осы дұрыс мұғалімдік мамандықты таңдағаным қандай жақсы болды деген. Оның кейін докторлық ғылым докторын ең алғаш 93 жылы, тәуелсіздік алғаннан кейін 91 жылы тәуелсіздік алдық, 93 жылы мен ғылым докторлық диссертация қорғадым. Ең бірінші қазақша қорғаған менмін. Халық педагогикасынан қорғадым және қорғауға шыққан уақытта мен ойладым, мына жерде ертең елдер күліп жүрмесін, мына бірде бір орысша араластырмай мен сөйлейін деп. Ол уақытта мынау жоқ, біздерді енді шыға бастаған. Бәрін мына жерде жаздырасың плакатқа, іліп қоясың, содан кейін плакатқа түсіп алдында мен шығып сонымен қорғап шықтым. Яғни бірде бір орысшаны араластырмай, ең бірінші қазақша халық педагогикасын қорғаған осы Қазақстанда мен. Онда мен мақтан тұтамын. Сонымен қатар менің шәкірттерім қазіргі уақытта ректор болып жатыр, проректор болып жатыр, кафедра меңгерушісі, советтің мына мүшелері, барлығы да мен олармен әлі күнге дейін байланысып, чат ашып қойғанмын. Бір-бірімен туысқан сияқты болып кетті 70-нің барлығы да. Мен әрине мақтан тұтамын. Олардың жетістігін мақтан тұтамын. Яғни олар қай жерге бармасын, олар айтады, сен кімнен қорғадың дейді. Олар айтады, профессор Ұзақбаевадан қорғадым дейді. Сол уақытта олар төрге шығады. Сондықтан мен ойлаймын, қазір мен өзімнің мектебімді жасадым, менің мектебім бар. Неге мақтан тұтпасқа? Келесі сұрақ, осы мамандығыңызда үздік болу үшін қандай қасиеттерге ие болу керек? Енді бұл жердегі ең бірінші мен айтар едім, мына білімділік керек, білім керек, білімсіз болмайды. Білімнің ең бір шыңына жету үшін оған табандылық керек.
А табандылык болгон убакта энди кандай чыгарып мен айтасың? Чыгармачылык изденис болуу керек. Мине осы үчөө бир-бирин толуктурып отуратын болса, эң бир жакшы касиеттер эмес осы. Мен айтар едим. Мен казыркы убакта студенттерме да айтам, үздүк касиет деп осын айтам, сонымен катар айтам, казыркы убакта балдар жетпейтин максат жок, бәрине жетүүгө болот. Тек гана библиотекага барып табандылык көрсөт, билимди бол, чыгармачылыгы же жана орундукта көтөрүлмөй отура алатын болууларын керек дейм. Өйткени булай кайта-кайта тыянакты жумуш істемесең, отурмай жумуш істемесең, ол жумуш болмайт. Келесі сіз үшін адам бойындағы ең жаман үш қасиет және ең жақсы үш қасиет. Енді бұл жердегі адамның бойында жақсы қасиетті, жаман қасиетті бірге жүретін нәрсе. Мен бірінші ойлаймын, өтірік айтпау керек. Өтірік айту деген ол болмайды. Өтірік өрге баспайды дейді қазақтар айтады. Өтірікшінің жолдасы қасында дейді. Қазақта керемет тынып тұрған мына мақал мәтелдердің бәрі тынып тұрған ереже ғой. Содан кейін елдің сыртынан ғайбат сөйлемеу керек. Өсек айтпау керек. Жамандамау керек. Өйткені әрбір адамның бойында жақсы қасиеттер бар. Сонымен үшінші мен мәрттік, жомарттықты жоғары қоям. Адамның қолы ашық болу, біреуге жақсылық жасауға талпынып тұру. Міне, егер осының барлығы, осы үшеуі адам бойында болатын болса, өтірік айтпау, ғайбат сөйлемеу, яғни өсек айтпау деген сөз. Жомарт болу, елге жақсылық дайындауға көмектесуге дайын тұратын болса, одан артық ештеңе жоқ. Ал ол үшін сенің алдың келген адамның қайбір адаммен қарым-қатынаста болсаң да, оның бойынан жаманшылық қасиетті іздемеу керек, жағымсыз қасиетті. Өзіңе деген бір жақсы қасиеттерді іздеп алу керек. Өйткені бәрімізде кемшілік бар, менде де бар. Өйткені әрбір адам егер өзінің бойындағы кемшілікті біле тұра, соны жоюға тырысатын болса, мен ойлаймын, одан артық ештеңе керек жоқ. Жағымды қасиеттер де болсын, иә, бұл жердегі адал болу. Қай бір шаруада болмаса адал болу, оның кішіпейіл болған дұрыс сияқты. Жаңа айтып кеттім, жаңа бір-біріменен байланысты болып жатыр. Жомарттық, мәрттік, бұл жақсы қасиеттер. Жаман жаңағы айтып кеткен, өтірік айтпау, ғайбат сөйлемеу деген сияқты. Оның кейінгі елді алдамау. Біз студенттер даярлап жатырмыз. Студенттер ол болашақ біздің орнымызға келетін ғалымдар. Қазір қарап отырсақ, біз ойлаймыз, алдымызда студенттер отыр, ой, студенттер отыр емес. Жоқ, біз тұлға отырғанын көре білуіміз керек. Біз тұлға дайындап отырмыз. Және ертең магистранттармен жұмыс істесең де, жұмыс істеп отырғанда көрінеді. Кімде болашағы бар, кімде болашағы жоқ ғылымның саласында. Жоқ болса, шуға тырысу керек, қызықтыру керек. Магистранттар диссертасы, қазіргі сіздердің жазып жатқан диссертация, бұл кішігірім диссертация. Сіздер ертең бітірген уақытысында я академический айтады атақ бұл, академиялық атақ. Әйткенменен де ертең докторантураға түсу керек. Докторантурадан кейін ары қарай оқу керек. Мен осыған егер жақсы мұғалім сіздерге мотивация, мына жер қызығушылық салдыратын болса, сен ары қарай бәріне кетесің, бәріне жетесіңдер. Өйткені сіздер болашақсыздар үшін отырған. Сізде кәсіби марапаттар бар ма? Егер иә болса, олар қандай? Әрине, қызметте болғаннан кейінгі, проректор болғаннан кейінгі, ғылыммен айналысқаннан кейінгі мүшеде марапаттар бар. Менде қазіргі уақытында Ыбырай Алтынсаринның төсбелгісі бар. Сонымен ғылымға, осы Қазақстан ғылымына сіңірген еңбегі үшін төсбелгі. Сонымен қатар мен мәдениет саласымен де өте байланыстымын. Мен өнерменен ғылымды ұштастырған ғалыммын. Ғылым саласынан да мен біраз жетістікке жеттім. Неге? Сонымен қатар мәдениет қайраткері деген төсбелгісі менде бар, осы өнер саласынан болғаннан кейінгі. Сонымен қатар ең бір солардың ішінде мақтаныштысы 2013-14 жылы алғандағы мына жоғары оқу орнындағы ұстаздардың арасындағы үздік ұстаз аталымының өзі республика бойынша төсбелгісі менен. Марапаттың ең үлкені осы. Әйткенмен де мен қазір 70-тің ішіндемін.
жетпес іштемін. Бірақ не осы жастың аралығында барысында мен осындай марапаттарға ие болдым. Ал ең үлкен марапатым менің школам. Менің ғалымдарым даярлаған, педагогика ғылымдарының кандидаты, педагогика ғылымдарының докторы. Міне солардың маған деген үлкен бір марапаттың өзі осы. Өйткені республика бойынша мен ойлаймын, бірінші айтады ғой, бірінші сен өзіңнің атыңды белгілеп ал. Яғни имя своё дейді, иә. Содан кейін барып сенің атың, даңқың шәкірттеріңе жұмыс жасайды дейді. Ол соны мен ойлаймын. Сондықтан жаңағы барлық сұрақтарды шоғырландырып келген арманың, марапатың, бұның барлығы да менің өзім үшін марапат. Сонда менің шәкірттерім үшін үлкен мақтаныш марапат. Келесі сұрақ, сіздің өз ұраныңыз, миссияңыз бар ма? Енді бұл жердегі әр адамдыкі бар, өзінің ұраны бар, атқарып жатқан қазір миссиялары бар деген сияқты. Менің ұранымның өзі мына жеткен жетістікпенен шектеліп қалмау. Яғни осындай жетістікке жеттің, өмір орнында тұрған жоқ. Қазір білім саласында қаншама өзгерістер болып жатыр. А бізде сіздерден жастардан қалмауымыз керек. Яғни мен бұрынғы білімдеріммен шектелмеуім керек. Міне менің осы ұраным. А миссия болатын болса, мен қазіргі уақытта миссия деген өте көп қой, атқарып жатқандардың барлығы. Әйткенмен соның ісі. Мен 13-ші жылдан бастап осы жерде педагогика, психология кафедрасын меңгерушісі қызмет атқарам. Яғни жас ұстаздарды тәрбиелеу, оларды біраз жетістікке жеткізу дегенде, оларға кеңес беру, не осындай қызметтер миссияны атқарам. Келесі сұрақ, осы саланы бастап келе жатқан жас мамандарға қандай кеңес бере аласыз? Етім оларға, орындалмайтын арман, қол жетпейтін жетістік жоқ. Тек қана бір мақсатты қойып қою керек те, соған қарай талмай еңбектену керек. Мен ол мақсатқа жететіндеріңе мен 100% сенімдімін. Ол үшін еңбектену керек. Еңбек өрге жетелейді. Еңбек ер атандырады дейді қазақтарда. Көрдіңіз бе? Ал еңбексіз ештеңе жете алмайсың. Біліміңді бүгінгі жасайтын дүниені ертеңге қалдырмау керек. Сол уақытта сендер барлығына жетеді. Қазіргі жастардың барлығы. Мен қазіргі магистранттарға, докторанттарға айтар едім, қазір өзім жетекшілік жасап жүрмін. Қазіргі уақытында әрине балалар, мына қаржы жағы тапшы, ол жете бермейді. Бірақ та сіздерге магистратурада оқып жатқан, аспирантурада, PhD докторантурада оқып жатқандарға үкімет жақсы қолдап отыр. Жақсы сіздерге стипендия беріп отыр. Сол стипендия беріп отырғанда кейбіреулер ойлайды. Бұл стипендияны сізге ішуге, тамақ ішуге, болмаса киінуге беріп отырған жоқ. Ғылым саласындағы, яғни кітаптар сатып аласың ба? Стажировкаға барып келесің ба? Болмаған жағдайда басқа бір материал жинайсың ба соған? Қағаздар, тақсын тағыларды сол үшін ғана беріп отыр. Біз бір арманға жету үшін балалар басқа нәрселерде бас тарта білу керек. Қонаққа бару, қыдыру, болмаса тағысын тағы деген сияқты. Сондықтан бәрін сырып қойып, тек қана ғылыммен айналысу керек. Ғылыммен ғана айналысатын болсаңыз да, әрине, кейбір күн демалыс та керек. Сонда сіздерден ғалым шығады. Мен айтар едім. Сонда бірақ нәрсе, мен студенттерге айтам, бірақ нәрсеге қол жетпейді, президент болар ма сіздер деймін. Қандай үш кітапты оқуға кеңес берер едіңіз? Білім салаға байланысты мен айтар едім. Біз мына жерде бәріміз де қазақпыз. Біріншіден біз өзіміздің тарихымызды, тілімізді, ділімізді ұмытпауымыз керек. Қайдан шықтық? Қалай дамып келе жатырмыз? Мен балаларға ылғи айтамын. Сондықтан мен айтар едім, бірінші Абай жолын оқу керек. Абай жолын бізде маған студенттер айтады, апай, біз мектепте оқыдық қой дейді. Мен айтам, мектепте қабылдау деңгейі бөлек болды. Жоғары оқу орнына келіп түскен уақытта оқысаң, қабылдау деңгейі мүлдем бөлек. Ертең қазір сіздер магистрант оқысаң, тіптен бөлек. А ертең бір ғылымға жеткен уақытта, мен өзім докторлық ғылым докторлығын қорғағаннан кейінгі ойладым енді.
бар күшің соған саласың ғой. Демалысқа кетіп қалдың да, Абай жолын алып алдың да, Абай жолын оқыдым. Енді сол кездегі, сол жастағы Абай жолын қабылдауың мүлдем бөлек. Өйткені адамның мына рухани тұрғыда жетілесің ғой. Сонда мен айтам, бүкіл қазақтың тарихын білгің келсе, салт-дәстүрін білгің келсе, мұны әсіресе қазақтардың бір-бірімен қарым-қатынастағы мәдениетін білгің келсе, сен Абай жолын оқы дейді. Екіншіден, сен жақсы ұстаз болу үшін, біз керек жоқ, қазіргі уақытта айтамыз, ой, ана жерде оқу керек, шетелдік ғалымдарды оқу керек, россиялықтарды алыс шетелдікті оқу керек. Қазір уақытта. Иә, бастауыш мектепте оқыса аман үшін билерді оқып, пожалуйста, барлығында. Қазір современный образовательный технология саласындағы ғалымдар өте көп. Оқы. Бірақ та мен айтар едім. Абайдың 45 қара сөзін оқу керек. Мен оны байқағанда, мен мына Қайнар университетінде сабақ беріп жүргенімде, орыс аудиториясына сонда бір таңырқағаным. Сол Қазақстандағы халық педагогикасын оқыған оқыта аудиторияда әртүрлі, орысында бар, еврейің бар, ұйғырың бар, қазағың бар, татарың бар деген сияқты. Сол уақытта бір студенттің айтқаны маған әлесіне кетпейді. Сонда Абай жолын еткен уақытта ол жаңағы мектепте мұғалім. Сонда айтты, Абайдың 45 қара сөзі, слова на ожидание деп аталады, иә? Соның өзі дейді, это настольная книга деді. Біздің дейді, мына мен дейді қызмет атқарып жүрмін дейді мұғалім болып. Мен күнделікті өмірімдегі, күнделікті тәрбие саласында маған жауабы дайын дейді. Қазір мен студенттерге соны айтам, 45 қара сөзіндегі бүкіл тәрбие мәселесі. 45 қара сөзінде қарап шықсаңыз, ол жерде халықтың мақал мәтелдері тәрбие ережесі болып отыр. Қараңыз, екі тілді меңгеру туралы айтады. Қазір үш тілді меңгеру, бірнеше тілді меңгеру, сол уақыт Абай көтеріп кеткен. Барлығын қарап отырсаңыз, үлкенді сыйлау, кіші пейіл болу, мәдениеттілік бәрі Абайдың 45 қара сөзінде. Тұр, сонда екіншіден мен айтарым, осы әсіресе мұғалім болған уақытта Абайдың 45 қара сөзін. Сонымен тұр, қазіргі уақытта өмір орнында тұрған жоқ. Қазіргі мына цифровизация заман дейміз, ақпараттық мына технология заман дейміз. Яғни балалардың ішінде қазіргі суицид көбейіп бара жатыр. Өзін өзін жанын қию. Ауру балалар көбейіп бара жатыр. Мұғалімдер мен оқушылардың арасында конфликттер өте көбейіп бара жатыр. Енді мен айтар едім осы жерде. Мына жерде Украина халқының, бұрын біз айтатынбыз Совет одағын деп айтатынбыз. Украина халқының атақты педагогы бар. Антон Семенович Макаренко дегеннің ұстаздық дастаны бар. Сол ұстаздық дастанды оқысаңыздар балалар, мұнар астындағы ту екеуін сынып жетекшісі болып жүріп, сен барлығына жауап табыс. Балаларды жеке басын қалай қадірлеу керек екен. Балаларды қалай мына жерден бірінші сыныптан бастап 4-ші сыныпқа дейін қалай жетілдіру керек, болмаса 5-ші әрбір жастағы балалардың мына мінез құлқын, психологиясын жақсы түсінуге апаратын осы ұстаздық дастан Макаренконың еңбектері дер еді. Білім беру саласында қазіргі уақытысында көптеген жаңалықтар ендіріліп жатыр. Қазіргі ең бір ендіріліп жатқан саланың өзі обновленное содержание образования дейміз ғой, қазір тілге байланысты көбіне, яғни оны қалай жаңартып отыр? Яғни ұлттық идея негізінде жаңартып отыр. Яғни біздің ана мәңгілік ел, неге рухани жаңғыру, тағысындағы мысалы президенттің көтерген мәселелері. Әрине, рухани жаңғыру да мәңгілік ел дегеніміз. Біз егер бұрыннан дәстүрімізді жалғастырып осы уақытқа дейін келмеген жағдай болатын болса, онда біз баяғыда қазақ болудан қалар едік. Біз осы уақытқа дейін өзіміздің дәстүрімізді жалғастырып келдік. Иә, әрине, Совет одағының құрамында болғаннан кейінгі көп шектеулер болды. А бірақ 91 жылдан бастап, тәуелсіздік алғаннан бастап, біздерде наурызымыз қайтты, ана тілімізге көп көңіл, әдебиеттердің түсіп қалған көп деген ақтаңалақ болған ғалымда немізді жазушыларымыздың еңбектерінің барлығы кіре бастады. Бұл деген үлкен жетістік қой. Бұл жерде мен айтар едім, әрине қазіргі уақытысында білім мазмұнын жаңартуда мектепте жаңартылып жатыр. Мен айтар едім, қазіргі уақытта жоғары оқу орнының мұғалімдерінің болсын, басқа
қызметтегі мамандық саласында болсын, яғни олардың көптеген ұлттық идеяға негіздеу керек. Мен болсам солай жасар едім. Яғни мен жерде жалғастық деген болады, я? Преемственность дейміз. Мұғалімдердің яғни ұлттық идеяға негізделсе бағдарламалардың барлығы мектеп үші негізделді. Сонда мұғалім таза сол жаққа барады. Кейбір пәндер арқылы ғана емес, барлық пәндер арқылы. Сонда мүмкін, яғни бұл біріншіден ана тіліне деген көзқарасты өзгертеді. Ана тіліне деген сүйіспеншілікті, салт-дәстүрге деген сүйіспеншілікті. Қазақта мақал бар ғой, өзіңді өзің сыйласаң, жат жанынан түңілер дейді. Ол ана өзіңді сыйлау емес, жеке басыңды. Әрине, әрбір адам өзін өзі сыйлай білу керек. Өзіңді тіптен жақсы көре білуің керек. Егер жақсы қасиеттерің болса, егер мақтанатын дүние болса, неге мақтанбасқа? Елдер бет алды мақтанып жатыр деп ойлайды. Иә, егер мақтанатын дүние болса, жетістікке жетіп отырса, көптеген ғылым, білімге еңбегін сіңіріп, неге мақтанбасқа? Мақтану керек. Біздер қазақтар бар ғой, ой, жақсы адам деп, егер бақилық болып кеткен уақытта айтамыз, ой, жақсы адамдар екен дейміз, иә? Оны айтады, содан кейін барып, оның жақсы екенін көреміз. Тіршілігінде адамды сыйлай білу керек. Тіршілігінде адамды бағалай білу керек. Білесіз бе? Мен сондықтан да мына жердегі мен айтып отырғаным, бар жерде де байланыс болу керек. Мен соны өзгертер едім. Әрине, білім саласында көптеген өзгерістер бар, жетістіктер бар. Соны оқып отырған уақытта әттеген ай, мынаны өзгертер едім дегендер болады. Ол қазіргі ойыңа келе қоймайды, жұмыс барысында кездеседі дегендей. Келесі сұрақ, білім саласынан нені алып тастар едіңіз? Мен нені алып тастайды деген қазіргі уақытта. Біз қазір студенттер даярлап жатырмыз. Студенттер даярлап жатырмыз бакалавр деңгейінде. Жақсы. Бірақ сол соң педагог саласын айтайын. Нет, соңғы 4-ші курсқа келді. Бұлар мемлекеттік емтихан тапсырады. Емтихан тапсырады, болмаса одан кейінгі дипломдық жұмыс қорғайды. Одан кейін жобалық жұмыс қорғайды деген сияқты. Сонымен шектелу керек. А біздерде олар бітіргеннен кейін квалтест дейді. Яғни, мына квалификационный мамандыққа байланысты тест тапсыру керек дейді. Егер ондай оны тапсыратын болса, онда мемлекеттік емтиханның қажеті не? Егер мемлекеттік емтихан болатын болса, сенім болу керек балаларға. Онда квалтестің керегіне. Қазіргі уақытта квалтестпенен балалар ол бір жағынан психологиялық тұрғыда балаларды ұрып жібереді. Екінші жағынан мына балалардың біліміне деген мына сенімділік болу керек. Жоғары оқу орнындағы ұстаздардың балаларға берген біліміне деген сенімділік болу керек. Мысалы, мен осы тестіні алып тастар едім. Әлем бойынша сіз мойындайтын ұстаз кім? 1700 жылдары чехтің ұлы педагогы Яна Москаменский деген бар. Өзің педагогиканы бітірдің ғой. Яна Москаменскийдің ең көтерген мына білім беру жүйесі, қазіргі мектептегі білім беру жүйесінің барлығы сол кісінің көтерген. А ғылыми тұрғыда ары қаратай дамытқан ол кім? Константин Дмитриевич Ушинский. Яғни олардың көтерген ең бір мәселелер өте көп. Ішіндегі балаларды 1-ші, 4-ші сыныптарға дейін саяғына дейін ана тілінде оқыту керек. Ана тілінде оқыту керек дейді. Ары қаратай бала қай мектепке барады, өздері таңдасын дейді. Біз бүгінгі күнде ой ана тіліне көңіл бөлу керек деп жатырмыз. Жаңалық па? Жаңалық емес ол. Оны ары қарай қарай жүйесіне дейін айтып берген болатын. Былайша айтып барған уақытта. Көптеген ол жердің кітаптары болған, олар мектебі барғасын тағы. Мектептегі тәртіпке байланысты айтып отыр. Мысалы, Каменский айтады, мектеп әлгі тәртібі жоқ мектеп сусыз диірмен сияқты дейді. Тәртіпке байланысты ғой. Қазір мектепте тәртіпке сол кеседі. Мұғалімдерге қойған талабы. Сон білім, ғылымды арғарда ұштастырып отыру керек. Ушинский Константин Юрьевич Ушинский. Яғни ол балалардың тәртібін жүзеге асырғанда белгілі принципке, белгілі заңдылықтарға сүйену керек. Әдіс тәсілдерді пайдалану керек. Бүгінгі балалардың инабатты, яғни адамды сыйлау, адамдармен қарым-қатынасы отбасынан басталу керек дегеннің өзі. Міне айтып отыр. Мен айтар едім. Иә, мен бұл кісілерді өте жоғары бағалаймын.
көбіне осылардың көтерген идеяларын бүгінгі, яғни тарихты білмей, тарихты білмей, бұның барлығы жаңалық деп айтуға болмайды. Лайша, тіптен өзіміздің ұлы педагогтар, педагогтар дейім, ағартушыларымызды, Әл-Фарабидің өзі, Баласағұнның өзі, Қашқаридің өзі, қазіргі біздің мына қыздарымыздың арасындағы көргенсіздік, әдепсіздік дейміз ке, болып жатқанын онда салы. Қалай болса солай жүру дегендей, ғайбат сөйлеу сол кездің өзінде көтеріп кеткен. Олардың шығармасын оқып отырсаңыз, барлығын атап көрсетеді. Және балалардың тәрбиесі отбасынан басталатынын атап көрсетеді. А қазіргі уақытта, әрине, қазіргі уақытта ата-аналардың балалары мен қазіргі жастардың балаларының барлығы да бала бақшада тәрбиеленеді, үлкен кісілерде тәрбиеленеді деген сияқты. А балаларын өздері тәрбиелеу үшін уақыт жоқ. Сондықтан балаларым тәрбиелі болсын десең, ең бірінші өзің тәрбиелі болуың керек ата-ана. Сонда ғана сен бере аласың. Яғни ол үшін жаңағы осы мен айтып кеткен Яна Москаменский, Константин Дмитриевич Ушинскийдің маған айтып кеткен тәрбиеге байланыстан себебі Макаренконы оқитын болатын болса, сонымен қатар біздің мына ағартушыларымыздың өзі көтерген Әл-Фараби, Баласағұн, Қашқари, осы тіпті жыршы жыраулардың өлеңдерінің барлығы тұнып тұрған тәрбие. Yeah, міне осы.